тікелей эфирге шығып отқан себебім, бүгін өздеріңіз білесіздер, мынау Ақтау қаласындағы Маевтардың отбасында жаңағы Аблавасты 3 жылға соттап жіберді Айгүл Ақбердінің күйеуін. Енді қарап отырсаңыздар, қайғы бұнымен бітпейтін сияқты. Бұның жалғасы, ең қасіреттісі, қайғылысы. Отанасы Айгүл Ақбердінде алдағы уақытта соттамақшы. Тағы да одан ең жаман нәрсесі, бұлардың 4 бала шағасын шырылдатып, жетімдер үйіне өткізбекші. Бұдан артық қандай қасірет болуы мүмкін? Біздің қазір бүкіл осы нәрсе қоғамның, адамдардың жанына баз батыр, оны түсін батырмыз, өздеріңізде сезіп жүрсіздер, өте қиын жағдайлар болып жатыр бізде. Әсіресе мынау қазір халықтың кедейленіп, әл-ауқатын төмендеп кеткен кезде мынадай жағдайлардың тағы да басқа жақтан мынау соққы беруі оңай емес, оның үстіне жұмыс жоқ, айлық аз. Мынау соттардың әділ болмауы, адамдарға әділетсіз болуы, халықтың үнін естімеуі, осының бәрі қазір мына халықты көтеруге алып келіп отыр, көтеріп жіберуге мүмкін. Өйткені мына біздің мынау бандит билік бірінші кезде жерімізден айырылды жайлап, сосын елімізден айырып жатыр, тілімізден айырып жатыр, ең соңында өзіміздің еркімізден айырып жатыр. Мен де мысалы кезінде жындыханаға жатып шықтым, осы бандит билікке шындықты айтамын деп. А қазір шындықты айтқан, демократияны жақтаған, еркіндікті қолдағандардың бәрі сотталып, террорист, экстремист, ұры, жынды деген аттарды беріп жатыр. Қарап отырсаңыздар, енді қалай, біз енді осыған үндемеген сайын бұлар күннен күнге не бір сұмдықтарды ойлап тауып жатыр, азғындатып жатыр халықты. Кеше өздеріңіз көрдіңіздер, Нұрсұлтан Назарбаевтың мектеп жасында балаларға презерватив таратып береміз, және 16 жастағы қыздарға ата-аналардың рұқсатынсыз аборт жасатуға рұқсат береміз. Бұның бәрі келешекке неге апарады? Өзім білемін, дейді жас қыздар, шетелде ойына келгенін істейді. Оның бәрі біздің ұлттың генофеніне қатты әсер етеді. Бұл ұлтты жою, геноцид деп түсінуіміз керек. Бұл ұлтты азғындату. Біз осылай тікелей түсінуіміз керек. Ешқандай Европаның несі бізге деп айтпасын. Егер действительно шынында осы Европаның мәдениетін әкелетін болса, Европадағыдай біздің өмірімізді жақсартсын билік. Европадағыдай 10 есе, 20 есе айлықты көбейтсін. Ол сол кезде Европаның мәдениетін айтсын, мәдениетін алып келсін. Ол кезде мүмкін халықтың санасы басқаша қабылдайтынша. Ал қазір кедейшілікте отырып, осындай нәрсені әкелу, бұл азғындыққа апарады. Бұл Қазақстанда тұрып жатқан халықты жою, жоюдың арқасы жерінен айырғызу, ең соңында тәуелсіздігімізді, егемендігімізден айыру. Енді мен айтайын деп отырғаным, біз енді шыдамында шегі бар деп жеткен сияқты. Мен әсіресе өзім ана болғаннан кейін балаларды жетімдер үйіне өткіземіз деген әңгімен бекерге айтып жатқан жоқ. Себебі егер сендер үндесеңдер, осындай Аблабас Жұмаевтың отбасындағыдай болады, сендерінде балаларыңды тірде жетім үйіне өткіземіз деген биліктің істеп отқан халықты қорқыту үшін, үрей тұрғызу үшін үрейлендіріп отқан іс-әрекеті. Бұдан қорқудың қажеті жоқ. Мен қазақстанның әсіресе қазақтың аналарын айтайын, жарайды мақұл, біз шығайықшы. Мынау әділдіктің ақ туын желбірететін уақыт келді. Өзіміз шығайық, одан кейін ер азаматтар, ол онсыз да
қазір болғып отыр, ерлет артымызда. Біз әйелдер, біз бастауымыз керек, біз бірігуіміз керек. Бүгін, егер біз мынау Жұмаевтар отбасын құтқарып қаламасақ, ертең барлығымыз жаппай елімізден, жерімізден, отбасымыздан айырыламыз. Міне басы басталды. Біргеміз. Егер біз біргетін болсақ, біздің күшіміз атом бомбасынан да күшті болады.